дос сен ба? Шымкентте кезекті рет көлік өртену оқиғасы тіркелді. Бұл келеңсіз жағдай Байтұрсынов көшесінің аяқ жағында болған. Наурыз шағын ауданындағы көшелердің бірінде үйдің қақпасының алдында тұрған Peugeot көлігі өртене жөнеледі. Куәгерлер дереу өрт сөндірушілерге хабар берген. Суыт шақырту бойынша оқиға орнына 2 арнайы техника мен 10-нан астам өрт сөндіруші келді. Айта кету керек, автокөлік лезде өртенеді. Соған қарамастан құтқарушылар барынша жедел қимылдап көлікті сөндіруге кірісті. Басты мақсат қызыл жалынның көліктің қасындағы үйге өтіп кетуіне жол бермеу болатын. Өкінішке орай көлік толығымен дерлік өртеніп кетті. Қазір оның неден жанғанын өрт сөндіру қызметін анықтаушылар тексеріп жатыр. Автокөліктерге қатысты тағы бір келеңсіз жағдай Тәукехан даңғылының бойында кешкі сағат 7 мен 8-нің арасында орын алды. Осы даңғыл мен Адырбеков көшесінің қиылысында екі Hyundai соғысып қалды. Біреуі Hyundai Santa Fe, екіншісі Hyundai Getz. Куәгерлердің айтуынша, Santa Fe көлігі Тәукехан даңғылы бойымен Жеңіс саябағына қарай бет алып бара жатқан, сөйтіп Адырбеков көшесінің қиылысында кері қарай бұрылмақ болыпты. Осы кезде Жеңіс саябағы жақтан Тәукехан даңғылының бойымен қаланың ортасына қарай Hyundai Getz көлігі келе жатады. Santa Fe қиылыста бұрылғанда екеуі соғысып қалған. Соның салдарынан Hyundai Getz көлігінде отырған жүргізуші жарақат алды. Ол азаматшаны жедел жәрдем дәрігерлері ауруханаға алып кеткен. Жол апатының салдарынан екі көлікке де едәуір материалдық шығын келді. Оқиға орнына полиция қызметкерлері келіп, жол апатының қалай болғанын анықтай бастады. Күшті соққыдан Hyundai Getz айналып кетіп, жолдың шетіндегі арыққа барып тұрып қалған. Қазір полиция қызметкерлері мәселенің мән-жайын анықтау үстінде. Хозяйка нету, да? Здесь, да? Отсутствует, да? Почему ее не страховой тоже отсутствовал. Что есть при проверке? Давайте поедем с вами. Девушка, не затрудняйте. Основание партнер. Чего основание. Я поеду на стоянку? Напишите мне за страховку поедем протокол. Стоянку. Напишите пожалуйста. Мне за страховку протокол. Уважаемая, выйдите с вас. Пожалуйста, напишите выйдите. Мне за страховку протокол. Напишу вам. Стоянку поедет, прошу. Слышите, стоянку поедет. На основании штраф. Чего? Штраф завтра заплатите, потом заберите машину. Хорошо? Не сложайте дорогу. Хорошо? Ал бұл жерде ешқандай жол апаты болған жоқ. Полиция қызметкерлері кезекті тексеру кезінде Lexus автокөлігін тоқтатады. Жүргізушінің құжаттарын сұрау барысында көліктің рөлінде отырған азаматшада автокөліктің техникалық құжаты мен сақтандыру куәлігі болмай шыққан. Сол себепті полиция қызметкерлері бұл көлікті ақылы айыптұрағына алып кетеміз дейді. Ал жүргізуші онымен келіспейді. Ол өзінің танысына қоңырау шалып, арада біршама уақыт өткенде жас жігіт екі құжатты оқиға орнына жеткізді. Дегенмен полиция қызметкерлері бұған қарамай, сол жерге эвакуаторды шақырады. Қарсылығынан ешқандай нәтиже шықпайтын білген соң жүргізуші кілтті полиция қызметкерлеріне берді. Сөйтіп автокөлік ақылы айыптұрағына жеткізілді.